Тез әрі ыңғайлы маусымның бірінен бастап Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінде талапкерлердің құжаттары бір терезе қағидаты бойынша қабылданады. Сонда жастар оқуға түсу туралы өтінішін электронды түрде жолдай алады. Жоғары оқу орнында қолға алынған жаңашылдық жайында тілшіміз баяндасын. Мына жерде университет ректоры мен мектеп бітірші түлектер жаңа форматтағы жобаның жұмысымен танысуда. Ендігі кезекте жоғары оқу орны қызметкерлері талапкерлердің құжаттарын қабылдау кезінде халыққа қызмет көрсету орталықтарының жүйесі сияқты жұмыс істейтін болады. Яғни құжат тапсырушылар электронды терминал арқылы кезекке тұрып талон бойынша қабылданады. Түлектер үшін мұндай жаңа форматтың басты тиімділігі уақыттың үнемделетіндігінде. До каждого выпускника. Мектеп бітірушілердің біздің оқу ордамызға түсуіне барлық жағдай жасалған. Соның бірі бір терезе қағидаты. Бұл жобаның аясында жұмысқа қажетті электронды құрал жабдықтар алынды. Осы жерде кеңес бөлімі де жасақталған. Мұнда мамандар талапкерге мамандық таңдауға қатысты ақыл кеңес беріп, толық ақпарат ұсынады. Университеттің тағы бір жаңашылдығы колл-центр бөлмесінің ашылуы. Осы байланыс орталығы арқылы талапкер үйінде отырып-ақ, барлық керекті сұрақтарына жауап алады. Тағы бір жағымды жаңалық, биыл университетте жалпы медицина мамандығы ашылады. Биыл біз көп деген мамандықтарға өзіміздің өтініштерімізді бердік. Біздің білім және ғылым министрлігіне сол жаңа бағдарламалардың ішінде мынау жалпы медицина деген бағдарлама сол бойынша біз министрлігінің шешімімен лицензия алдық. Жалпы медицинаны ашқан себебіміз қазіргі таңда біздің облысымызда мамандар жоғары білім бар мамандар жетіспейді. Жаңа мамандық түрін жергілікті жерде меңгергісі келетіндердің арасында Шыңғыз Дәулетбаев та бар. Енді азамат аталмыш жобаның арқасында уақыт үнемдеп барлық құжаттарын еш қиындықсыз оқу ордасына тапсыра алады. Университетте осындай мамандықтың ашылғанына қуаныштымын. Себебі бұрын дәрігер атану үшін басқа қалаларға баруға тура келетін. Енді міне өзімізде де аталмыш мамандыққа оқып шығуға болады. Оған қоса оқуға түсу үшін тиімді жобалар қарастырылыпты. Жалпы аталмыш оқу ордасы бір терезе қағидаты форматының аясында абитуриенттерді маусымның бірінен қабылдай бастайды. Дана Сәлімқызы, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.